Қытай боксынан Малайзияда өткен әлем чемпионатында Қазақстан құрамасының бағы жанды. Дүбірлі додадан 10 медальмен оралған отандастарымыз ел мерейін үстем етті. Соның үшеуі алтын, жетеуі қола медаль, үш алтынды қанжығаларына байлаған чемпиондар Атырау облысынан екен. Дүние жүзі бойынша 76 елдің өкілі қатысқан спорттық додаға біздің елден 26 спортшы барған болатын. Соның 10-ы олжалық айтты. Атыраудан барған 5 спортшының біреуі қола, үшеуі алтыннан алқа тақты. Соның бірі Әбіл Ғалиев. Бірінші қарсыласым Грузия қаласынан болды. Оның очкомен өттім. Екіншісі Түрік болды, Түрік. Үшіншісі өзбек финалда. Жақсы ойын көрсетті оларда. Атыраулық чемпиондар жергілікті Қайсар және Алаң спорт клубтарының түлектері. Шәкірттің жақсысы бапкерден демекші осы жолы ұстаздардың да сенімі ақталды. Соның ішінде мына үшеуі чемпион атанып, әлем чемпионы атанып, елімізге оралуға өте қуанышты жағдай болып жатыр. Енді бұл әлде де басқа спортшыларға үлкен сабақ болады деп есептеймін. Шәкірттер ойымыздан, үмітімізден, кәдімгі үмітімізді ақтап, ойымыздан шығып жатыр. Еліміздің атын шығарған спортшылардың барлық шығынын республикамыздағы Муайтай Федерациясы өз мойнына алған. Ал туған жерге кеше кеште ғана ат басын тіреген чемпиондар Әбіл Ғалиев, Әлішер Мұхтаров, Еламан Саясатов пен қола жүлдегер Абылай Құралбаевтарға бүгін облыстық деңгейде құрмет көрсетіліп жатыр. Бекен Әлирақым, Темірлан Сұлтанғазы, Амантай Матенов, Атырау.